Бір ғана Шығыс Қазақстан облысында биыл жол жөндеу жұмыстарына шамамен 3 миллиард теңге жұмсалады. Ел қазынасынан бөлінген бұл қаражат 108 шақырым жолға орта жөндеу жүргізуге бағытталады. Жалпы өңірдегі жолдардың 3447 шақырымы республикалық маңызға ие. Сондықтан түрлі деңгейдегі жөндеу жұмыстары аймақта жыл сайын кезең-кезеңмен жүзеге асады. Өскемен-Семей Астана бағытындағы күре жол мемлекеттік нұрлы жол жобасына енген. Ал Алматы, Талдықорған, Қалбатау, Өскемен бағытындағы жол Қытай елінің инвестициясына жөнделмек. Қазавтожол мекемесі мамандарының есебінше өңірдегі жолдардың 50%-ның жағдайы қанағаттанарлық. Күрделі жөндеулерге дайындалып жатырмыз. Оған проекттің сметалық документациясы дайындалып, 89 километр Центр-Восток бойынша, содан кейін Қалбатау, Өскемен бағытындағы 102 шақырым жолдары проекттің сметалық документациясы дайындалып әзірленіп болды.